Сәлем, достар! Сіздерді көргеніме қуаныштымын. Қазір біз бір-бірімізді сағынып-сағынып ұзағынан көрінетін болдық. Бірақ сіздерді қатты жақсы көремін. И бүгінгі влог атынан білгендеріңізге сіздер көп күткендей, мен де көп күткендей магнум покупочки болады. Бірінші менің магнумда түсірген қысқаша влогымды көріп алсаңыздар болады. Қараңыздар, магнумға кемеңгер көп болған. Мынандай нәрселер отделде көп. Корейский косметика менен. Я даже не знала. Налар милашка просто. Но бағасы 800 теңгеге. Жалко, мне кажется, просто масканы одноразовый. Надо 955 теңге просто. Ну, не знаю. Даже 600 теңге, ладно, нормально. Вот на жизнь прям целый отдел корейской косметики. Ну, тонерлар. Вот, надо мендебар. Мендебе 2-3. Ну, нереально мықты. Күшті. Кемеген, көп кемеген білім қалды. Соль для ванны бар екен. Қараңыздар, қандай купицалар, прям морской соль. Сындай, нандай түрі бар екен. Но, менде үйде пока что нандай бар. Алып қалған ромашка менен өте жақсы ол. Успокаивающий, да? Но потом, если что, нам келіп аламын. Біткеннен кейін. Мен қуанып жүрмін. Шын ата папа нәрселер. Даже таблетки американские, блин. Қазір көреміз. Ещё на карнитин, спорт пенял сад адамдарға. Энергия сидит питен, адамдарға прям джинда энергия берет и вести генмен. И не сидит архтаган, а завтра махше, если кофе спорт пенял санус, нам сидит кирек на все карнитин. Диген гормон. Гормон, а витамин бы, короче, каран закана огромный не. А что нам надо себе брекен? Ну, Олян, турман, стоит или нет? Хабиб. Хабиб Оламба, десин. Если да, осындай лат мексиканская. Эти жақсы. Еще брокколи бар екен. Брокколи Дауренович. Білмеймін. Теке. Сөйтіп айтқан жақсырым. Ну, наверное, все-таки мексиканская смесь. Осы не нахналатын бренд тіккен. Осы ала верем. А, или овощи для жарки дейді. Может, такую? 4 пакетик шықты. Және де бұл жолғы распаковка өзгеше, үйткені назаттың барлығы мен өзімнің ақшам алдым. Өзім зарабатып кеткен. Прям бір елік істегенде айтып, машина алғанда айтып отырмын. Ол жоқ, шынында өзінің тапқан нәрсені алған. Нәрсе 10 есе бағалы и 20 есе тәттірек, дәмдірек и күштірек сезіледі. Честно айтамын, хотя бы бір кішкене жұмыс істеп 5 теңгеге барып су ішсең де, бесенге суып келе ма. Короче, кішкентай нәрсе жесеңде это басқаша сезіледі, честно. Сол қазір әдемілеп сіздерге ыңғайлы болу үшін қойып алайын. И давайте сразу шығарып көрсете берейін, чтобы шықыр асмр кішкене болады. Так, бірінші өзіме осындай салфеткалар алдым. Бет сүрткенге барлығы айтып атады. Типа, бетті сүлгімен емес, осымен сүрту керек деп негізі мен қатты мән бермейтінмін, но көрейін қолданып дедім. Ішінде 100 штук осындайын алдым. Көреміз ыңғайлы маңға емес па. Үйде негізіне моющий заттар өте көп біткен, барлығы бітіп қалған болатын. Так вот, комет алдым. Бірінші рет өмірімде комет алып тұрмын. Так, өзім лично маман ешкім көмегінсіз и осындай сейф деген нәрсе алдым. Вот айтып тұрмын, барлығы бітіп қалған деп. Өйткені ванна, газ жуғанға. Так, балкаға шампунь алдым. Менікі мен өткен жуып жүрген. Ол потом вот сабындар мына жақта. Үшеу осындай палмалив. Иісі енді уже қатты шығады екен. Ушные палочки ватные. Қандай милашка розовый, прям розовый алдым. Жалғыз тұратын сияқты. Өзіме бағана көрсеткен жерден маскалар алдым. 800 теңге емес, но 200 теңге одноразовый маска үшін вот нормально деп ойлаймын. Чем 800 теңгеден гөрі, менің бетім қатты сушиться деген деп жатыр. Сол үшін алдым. Влажная салфетка тоже. Қарайды қандай розовый на жердің бәрі, қандай милашка. Зубная паста тоже біткен болатын. Так, вроде на жерде бәрі бітті. Сол үшін кішкене жерге қарай алып тастайық. Так, давайте сюда. Мынандай коврик алдым. Қараңыздар, мына жердің бәрі үшкір. Қазір айтамын, не үшін алғанымды түсіндіремін. Барлығын бөлісетін сіздермен жаңалық көп. Денсаулығыма қатысты. Так, нақты чек алып тастайық.
чай, осындай, чтобы бізде балка екеуміз көп ішпейміз, либо балка өз жалғыз ішеді, либо мен. Поэтому заварка құртпай осында пакетикпенен ішкенге алдым. Балка өзіне фьюсти сұрады, мен ондай ұнатпайым, балкаға осы именно лимонный ұнайды, маған ондай ұнамайды. Ай, кстати, өзіне құрт алдым, прям қолын құрты, жақсы қолдың құртын жемей жүргеніме, жегін кеп жүрген өте көп уақыт болған болатын, өзіме осындай напитік алдым. Фреш бар, курик, бірінші рет көріп тұрмын. Йогурт алдым, балкаға, маған. Так, нан, қаранан, нанандығы жерін кеп жүргенде екі апта болғанша біз жақта үйде сатпайды екен қаранан. Так, осындай кофе алдым, қазір кофе көп алдым, көресіздер. Көрсетемін, так, мына жерде укроп бізде. Қарасаш қандай үлкен пучок тұрам жақсы. Чечевица, тоже суп істегін кеп жүргенде бір апта болды, біз жақта татпайды екен чечевичен суп. Осындай нәрсе, булгур ма, турецкий суп с булгуром. Осындай алдым, жақында жасаймыз бірге, сіздермен бірге. Помидорчики, сәбіз, огурцы, алтынып қалдым ой, сикла. Сикланы бір салат жасайын, салатын алдым. Так, келесі бізде приправа миллион қазір болады. Куриная грудка. Творог. Творогты, кстати, потом айтам не үшін алғанымды. Бір күшті нәрсе істегін келіп жүр. И потом осы моцареллан жегін кеп жүр, гальбани деп рекламалардан көремін. Езіне бұл нәрселер маған намайды, но попробовать етем, егерде наса күшті, ұнамаса, мен малмын. Так, потом овсянкам бітіп қалды үйде. Овсянка, мен жақсы көретін овсянка. Бұрылер айтады, бұл типа пайдалы емес, тез айналады деп, но өте дәмді. Бұрылдың сөзін тыңдамай, жеп жүріңіздер. Кукуруза тоже салатқа, екі штук алдым. Потом черный перец. Мякоть жұмыртқа, сырок, осындай, мен жақсы көрем только. И балкаға біреу болған, обязательно. Маған и балкаға, өзіме осындай йогурт алдым, греческий, жеп көрейін, потом айтамын. А вот еще осындай кофе алдым, милка капучино. Потом осындай соленая карамель. Мне кажется, что имя всегда... Мен никогда нандай бірнені бір ғана стаканға құйып ішпеймін, да, мен вот нанын бір үш стакан шығатын сияқты, біреуіне құйса слишком бірам притерна тәтті болып кететін сияқты. И вот жұмыртқа болды. Басқа покупке жоқ, біздің покупочкаларымыз. Ішін нандай тұр, арақ ішесіңдер ма деп комментарий жазбаңыздар, или уже жазып қойсаңыздар. Жоқ, ішпейді, ешкім уайымдамаңыздар. Просто балкан жұмысында осындай нәрсе беріп тұрады, ай сайын премия. Ну, әртүрлісін береді, иногда арақ, виски деген сияқты. Қазіргі тағы көрсетем. Вот осындай нәрсе берген, шабо, стакан. Нан жұп қой көректен. И қазір тағы да біреуін көрсетем. Ай, қарамаңыздарына қашылып атыр. Ой, қазір сірге көрсетем, ешіндар қоймасам ол. И осындай стаканчикта бар, тоже шабо, но винонікі. Но маған самы қатты ұнағаны. Сондай жазуы болмағанда ше күшті көреді. Так, бір күні мен шкафтарымды жинау керек. Короче, осындай коврик алдым, нан барлығын қатты шүкір, қараңыздар. Мен ойлағам ғой, пластмас қой, қайықтың шүкірі деп, но қолым бет тиіп кетсе болды. Но нереально, шүкір дейсіздер, прям қатты болезнен. Просто қолым бет тигізген өзін. Мынандай ұштары бар. Бұны аты аппликатор Кузнецова деп аталады. Қазір көрсетіп жіберейін.
Вот аппликатор пластмассовый Кузнецова деп аталады. Неге бұны алдым? Неге алдым деп ойлаткан шығарсыздар, бұл не үшін деп или білетіндер де баршаларыңызда. Инстаграмда менің жазылушыларым болсаңыздар, менің осы екі аптадай ма ауырып жүрмін, ауырып жатырмын, ауырып қалдым деген сияқты стористер көп болған білемін, и сол үшін де өзім кешірім де сұраған болатынмын. Дәл беріп жатқан шығармын, шаршап кеткен шығарсыздар деп, бірақ көп адам қолдады, жоға не болыпты деген сияқты. Мен басынан бастап жатырмын әңгімені, одан кейін менде өте қатты такой яркий симптомдар болды да, ондай симптомдар менде ешқашан болған емес. Мұны қарасаңыздар, қазір беті менің қызарып отыр да. Бұл ничего, бұл нормально. Күнде осына 7-8-ге қарай бетім прям мынандай қып қызыл болып кетеді да, прям нереально. Ол ыстықтан емес, ол бір ұялғаннан емес, іштегі дискомфорттан емес, именно өзінен өзі прям вот мына жақтан жоғары чувствуется, как бы ыстық менің бетіме басыма қарай көтеріліп бара жатқанын. И менде өте қатты усталость болады да, шаршай беремін. Жұмыстан сағат 6-7 келемін да, мен сразу ұйықтап қаламын, тамақ та ішкім келмейді. Бір сағат 6-7 ұйықтаймын и таңғы 6-7 тұрамын, жұмысқа кетемін, болды, басқа еш нәрсе істеген жоқпын, просто ұйықтаймын тупо. И менде бірінші негізінде басым айналудан басталды да, мен қазіргі симптомдарымды айтып жатырмын. Басым просто жұмыста жүремін и как будто мен чувствую, что мен бүйтіп артқа құлап бара жатқанымды, и өзім ұстап қаламын. Мен баса түсінген жоқпын, бұл не болып жатыр. И компьютерде отқанда да бүйтіп артқа қарай құлап бара жатқан сияқты, пространствоға құлап бара жатқан сияқты өзімді сезінетінмін. Потом басым ауру, тошнота, короче көп симптомдар болды. И соныменен мен докторға барам деп шештім. Докторға бардым и қандай врач екенін айтпай қояйын, но бардым, барлығын қарады, тағы да миллион врачқа жіберді негізінде. Бару керек и анализ өткіздім, миллион нәрсе, гормон мармон бәріне, короче не нәрсе бар, барлығына өткіздім. Бетім не үшін жылтырлап отыр, короче әлі анализдің бірақ жауабын алған жоқпын. Кешен алдында барғанмын доктор тапсыруға, и сол заттардың бірінде осындай коврик ал деп айтты. Өйткені менде короче мынау шея менен проблема деді, мойның менен қазақша айтқанда тұз үймелеп қалған, ал орысша айтқанда короче застой болып қалған. Ну орысша деп ол медицинский тілмен айтқанда мышцаларым қатайып застой болып, короче өте напряженный, қатты стресс, напряженка, сондайлардан мышцаларың вообще демалмайды да, рахаттанбайды да. Вообще демалыс, расслабленный состояниеда вообще болмайды екен деді. Соны расслабить ету керек, а то мышцалар арқада вот қатты бір-біріне бүйтіп тұрғандықтан арасынан қан жүре алмай жатыр екен, оказывается. Бұл май емес, именно вот мышцалар прям застой состояниеда тұрды и арасынан миға қарай мына жаққа қан жүрмейді. Сол үшін менде давление да пайда болды, осындай нәрсе, басым ауру, қысу деген сияқты, вот мына жағым бәрі қатты ауырып жатыр. Соны мышцаларды расслабить ету керек, барлығын демалдыру керек. И мынау нәрсе, мына ковриктің үстіне мен жатуым керек, білмеймін бірақ қалай жататынымды. Басында өте қатты ауырады деді, потом қатты ауырады, потом жиілеп ауырады, потом үйреніп кетесің деді, потом рахаттанасың деді, когда мышцаларыңнан инелердің арқасында еріп расслабленный болғанда сен прям почувствуешь, арқаңнан жүк түскенін деді. Енді білмеймін, көрейік. И потом бір мазь берген, бірақ мен қағаздарымды үйге тастап кетіппін да, бағана аптекаға барғанда мазьтың атын таппай қойдым, сонымен оны алған жоқпын. Осындай жаңалықтар. Иә, 21-ге 22-дегі келіп сіздермен енді өзімнің диагноздарыменен бөлісетін жағдайға жеттік. Давайте посудаларды жинап тастайық. Так, мен жаза тамақ істеп жатырмын уже. Как обычно, қосылайық. Мына, кстати, құрт өте дәмді екен. Прям советую барлығынан ата біздің миллиондерлеріміз. Так, бүгінде бізде рисовый супчик болады. Сондай жасайын деп шештім, бірақ бүгін оны ешкім жемейді. Өйткені сағат қазір кешкі, мінекей қараңыздар,
түнгі уже кешкі емес 10:30. Просто ертеңге жұмыстан келген соң шаршап келесің, ешкім істегің келмейді да. И тамақ болса жейсің да, болмаса сырттан жейсің. Сол үшін вот ертеңге істеп қоямын. Картошка, пияз, еті уже дайын. Ет 1.5-2 сағат деп істі. И 1.5 сағат. Потом вот картошка, пияз. На жерде потом помидор хочу қосқанға. Әдемі, сочный. И сәбіз. И барлығы дайын болған кезде күріш. Вот. Сәлем барлықтарыңызға. Бүгін бізде келесі күн 4 февраль. Қазір мен жұмыстамын. Дарама қарап отырмын. Не үшін жұмыста дарама қарап отырмын десеңіздер, мен уже кетуім керек, бірақ та бір курьерді күтіп отырмын. Заттарды алып кету үшін. Соменен отырмын да, дарамамды көріп бітіп отырмын. Соңғы сериясы 16-шы. Потомки солнца деген ескі релеу дарама. Не үшін қазір көріп отқанды білмеймін. Бірақ дарама, мен ойымша 10-нан 6 или 5-ке мен өзім бағалайым. Өйткені мүмкін мен кіші кезімде дарамалар жақсы көрген кезімде 17-16 жасымда көргенде прям вау, күшті, не деген жынды сериал деп, еще мүмкін главный геройларға ғашық болып қалатын едім. Бірақ та мен қазір ондай немеспін. Бір көргеннен ғашық болып қалатын адамдар қатарынан емеспін, вкустар өзгерген деген сияқты. Сол үшін дарамаға сондай баға беріп тұрмын. Еще мен бір влогымның астында, наверное, соңғы влогтың астында ғой деймін, F4 деген дарама көрші саған ұнайды деген комментарий көрдім. Достар, қарақтарым, шырақтарым деп па, ол менің өмірімдегі самый көрген алғашқы дарама, мұл ескі дарама. Мен кішкентай кезінде, кажется, 6-7 сыныптың кезінде көріп тастаған дарама мұл менің. Өте ескі дарамалардың бірі, өте керемет дараманың бірі. Мне кажется, дарама деген нәрсе содан басталған сияқты. Өйткені именно шетелдерге, в том числе казахстанские аудиторияға сол дарама өте қатты ұнатты көбісі. Вот қазір соны күтем и үйге қарай жиналамыз. Барлықтарыңызға сәлем. Бүгін влогтың 3-ші күні, мен жұмыстан келдім. Я кеше вообще шеке түсірген жоқпын жұмыстан кейін. И вот күнде ойлайсың, жұмыс отқаннан кейін қазір үйге барамын, ананы істеймін, мынаны түсіремін, андай видео түсіремін, мынандай нәрсе істеймін деген сияқты. Жұмыстан келесің, үйге кіремін, и все бітті. Ештеңке істегім келмейді, просто жатқым келеді. И жаман жұмыс ауыр болмаса да прям выматывает, бүткіл энергиямды алып қояды. И бұрында мысалы жұда кіші кезімізде мамалар жұмысқа келген кезінде мен таң қаламын да, вот шынымен де ойлаңыздаршы, мамалар жұмыстан келеді, шаршап келеді, тамақ істейді, балалар орнын жинайды, балаларына көмектеседі, тағы да бір нәрсе істейді да, мен просто таң қаламын, қаяқтан энергия алады. Но просто если да, и олар жасамаса, ол нәрсені ешкім жасамайды да. Но енді ғана мен түсініватырмын. И аналарға реально мың алғыс, әйел қауымына, жалпы тек қана аналарға емес, особенно оқитын, жұмыс істейтін келіндерге, жаңадан түскен келіндер әлі оқуын жалғастырып жатса да, оқуға, егер нормально дұрыс оқитын болса, оқуға барып келіп, плюс келіндік қызмет атқарған да оңай нәрсе емес деп мен ойлаймын. Вот қазір киімімді ауыстырамын. Еще маған косметика келген болатын жаңадан, соған қазір мынаяқта распаковка істеу керек. Мен уже шыдай алмай коробканы ашып тастадым. Қазір көрсетейін жақын жерден. И пиши, так, тағы да бір нәрсе қайда, мен тап қоятырмын мұны. Сол ма или бәрі виши, маға бәрі виши екен. Вот виши менің махаббатым, вот реально. Осы күзден бастап мен оның қолданып келатырмын. Продукциясы менен өте жақсы продукция. Вот особенно осындай крем, сывороткалары просто бомба. Вот қайтадан заказ бердім өзіме. Но крем, если не ошибаюсь. Уже ұмытып қалдым. Да, крем. Әйткені менде кремі бітті, но маска. Вот, и мынандай сыворотка. Менде крем и сывороткасы біткен болатын. Новыйларын заказ беріп көрдім. Көрейін деп. Соменен қатар CeraVe өзінің продукциясын жіберді обзорға. Мінекей қараңыздар. Мынау мицеллярная вода. Мынау лосьон.
мынау крем пенка, о пенка керек болады. Инан қараңыздар, просто огромный банка крем. Прикиньте, қандай дәу, просто на жерде қанша даже 340 грамм крем, просто огромный. Ой, маған бір жылға жететін сияқты. И подарыққа осындай косметичка салып жіберді. Косметичкаға өте қатты қуандым. Өзі өте сондай качественный. И плюс өзіме косметичка алғым келіп жүрген болатын. Іші қараңыздар, қандай огромный. Мынаны заттар, негізінен CeraVe, ол американский бренд. И осылай Қазақстанның рыногына келе жатыр екен. Соны өзім попробовать еттім келіп тұр. Всегда вот американский бірінші блогерлерден көргенде маған қызық болатын да. Вот бүйтіп қарасаң, реально Америкада өзімді американка сияқты чувствую бар ғой. Российский бренд, инан барлығы Россиядан келді. Вот Домодедово деген аэропорттан. И прикиньте, мен 3 күннен кейін, мен заказ бергеннен кейін 3 күннен кейін келді. Настолько тез даже Қазақстанның почталары, Қазпочта доставлять етпейді да, басқа елден 3 күнде, прикиньте. Еще всегда почтаға тастап кетпейді, үйге дейін. Қайықта қалайсың, сол жаққа айналып кеп береді. Сол үшін мен жақсы көрем. И плюс виши ол аптечное средство саналады, яғни бұл кожа, жаман кожа болып кетсе, жақсы реально көмектеседі. Өйткені бұл корейский косметика сияқты емес, бұл реально аптечное средство болғандықтан көбінесе аптекаларда сатады. Сонымен қатар российский, егер де официальный сайттан заказ берсеңіздер, вишидің ларашпозаның, онда выбор мың есе көбірек болады и арзанырақ болады, чем аптекадан қарағанда. Но если мүмкіндік болса, аптекада да жақсы выбор. Анау менің врачыма барған нәрсем, ойнау мен мынандай неге барам, оны клиникқа. Кстати, мен сіздерге алдында приемда болдым дедім ғой, сол кезде болған бір қызық нәрсені айтуға ұмытып кетіппін. Қазір айтып берейін, от души күліп аласыздар деген ойдамын. Короче, врачқа барамын, айта салайын, лады, мен невропатологқа бардым врачқа. И потом врач типа командалар айтып жатыр да, тұр, отыр, көзіңді жұм, аш, былай істе, аузыңды аш, тіліңді шығар, көзіңді жұм деген сияқты көп нәрсе айтып жатыр да. И мен істеп жатырмын айтқандарын. Потом несін, қағазын, жаңағы жазып берген қағазын шығып оқысам, бүйтесіз қойған ғой, пациент выполняет все команды правильно, не агрессивный, спокойный, отвечает на все вопросы очень хорошо, дейсіз қойған ғой, прям өзімді дрессированный ит сияқты сезініп қалдым ғой. Прям негізі түшінмен де қызық та, отырасың, тілін шығар деп тілімді шығардым, бетімді, бірақ бетімді өте сондай симметричный деп айтты, яғни барлығы дұрыс деп айтты. Қуанып қалдым оған енді. Мен наконец-то өзімнің штативімді алып, құрып, светті жақтымнан жақпағалы, наверное, жарты жыл болған шығар. Штативті құрмағалы. Распаковканы түсірдім сторисқа, әдемі қалдырып. Қараңыздар, қандай күшті картинка болып тұр. CeraVe отдельно, виши отдельно. Нанның иісін жаңа бірінші ашып көрдім да, ашпаған болатын. Иісі нереально просто. Розалар сасыйды, прям, нереально шынмен бар ғой. Иісі прям жынды екен, прям деп миллион айттым. Все, наконец-то қазір ашып полочкама қойсам болады. Наларда қолдана бастасам болады. Менің үстелгіме полотенцема көңіл бөлме қойыңыздар. Бірінші мицеллярный водичка. Так. Иісін көреміз. Иісі вообще жоқ. Приятно. Для всех типов кожи. Мен қараңдаршы, қазір ғана душқа түстім. Но неде қаншама грязь. Еще мен вообще бетімді боянбаймын. Да, вот имейте в виду, BB-крем, тоналка жақпаймын. Так, енді нам нужна пенка. Увлажняющий крем пенка. Так. Ой, надо и наоборот. Так, посмотри. О, она же она должна сейчас разлить. Так, холешат. Ой, полный ассимилятор. Серьги циркуль. О, прям реально крем сияқты. Сейчас, кішкене сулайын. Оказывается, пенкаларға су қосу керек екен, мен оны білмеппін. Су қосасыздар, кішкене бүйтесіздер. Мінекей пенка болып жатыр. Иісі. Так, бір какой-то зеленый чай сияқты. Не знаю.
такой бір дәрінің зеленый дәрі шөп сияқты ма сонда иіс шығады екен. Бетімізді бәрін жуамыз. Так, пенкамен жуып біттім, бетім прямандай скрип шығатын сияқты тап таза болып тұр. И мен тонер жағатынмын, но лосьон. Надеюсь, что бұны жуғаннан кейін кремнің алдында жағады. Мен қазір тонер ішінге жақпаймын, чтоб нан тексеру үшін. Так, біз мұнда. Так, негізіне удобно мынандай да болған. Мен что-то на қолыма жағу керек едім, ыңғайсыз жағып қойдым. Ой, бьюти-блогер, который вас заслушали. Блин, тырнағым бәрі жағып бітті. Ертең тырнаққа барамын, кстати. Еще көп жағып қойдым слишком. Қолымды арандырған жағып қалды. Ладно. Мойынға жаға саламыз қазір. Текстурасы өте жеңіл. Өте сондай легкий, майлы емес. Вообще. Лосьон, мне кажется, сондай болу керек. Иісі прям андай резкий иіс жоқ. Без отдушек реально. Жазылып тұрғандай. Легкий, бетіме прям андай салқын освежающий эффект беріп жатыр прям. Оп. Ойбай. Қазір сіздерге сторисқа түсірген распаковкамды көрсетем, мақтанып. Күшті атмосферна распаковка шықты, өзіме ұнайды бірім. Так, вроде все, газ кепсінеді. Ешқандай крем ештеңке жақпаймын. Кстати, тесін кетті, прям жақсы болып. Өйткені қалай кожам реакция беретін көрейін. Араластырма ештеңке мен. Есеңізде болса, алдыңғы влогта мен мынаған обзор жасап түсіндірем деген болады. Бірінші қолданғанды, бірақ уже қарасаңыздар, жақсы қолдандым. Сол күні мен қолдандым, бірақ бетіме прям андай ашытып раздражение берді. Сонымен ойладым, білейін, бекер алдым ба, енді қолданбайым деп. И келесі күні екінші үміт беріп көрдім. И жақтым, бетіме өте жақсы, қалайсам, жақсы реакция берді. Ашу-машу ешнесе болған жоқ, прям чистый болғаны. Сезілді сол үшін, кішкене уақыт беру керек, чтоб кожа үйренген. Достар, осы менен влогымды аяғынан келді. Аяғынан көрсеңіздер, үлкен рахмет. Мен сіздерді жақсы көремін. Келесі влогтарына кескенше осы влогына са комментарияда ойларыңызбен бөлісіп отырыңыздар. Всем пока!